Егер сен ең сенімді дос, әрі ең ардақты жолдас іздесең, Абу Бакр ас-Сиддиқтай ешкімді таппассың. Ол Абдуллах ибн Аби Кухафа, Усман ибн Амир, ибн Амр аль-Қураши ат-Тайми. Ол табысты саудагер және арабтардың шежіресінің ең білгірі болатын. Өз қауымының сүйіктісі болған ол көркем мінезімен және адамдармен игі қарым-қатынасымен көркемделген еді. Айша анамыз Аллах оңа разы болсын, Абу Бакр тіпті исламға дейінгі надамдық кезінде өзіне өзі арақ шарапты харам еткен болатын деген. Әр ол исламды қабылдаған ең алғашқы ересек ер адам болды. Сосын басқаларды да исламға шақырды, әрі оның шақыруымен бір топ үлкен сахабалар исламға кірді. Олардан Осман ибн Аффан, Зубайр ибн Ауам, Саад ибн Аби Ваққас, Талха ибн Убайдуллах, Абу Убайда ибн Джаррах, Аллах олардың барлығына разы болсын. Пайғамбар салаллаху алейхи вассалям Исра саяхаты туралы хабарлаған кезде, кейбір кәпірлер Абу Бакрге ол туралы күмән салғысы келгенде, ол, мен оған бұдан да үлкендеу нәрседе, яғни оның ертелі кеш көктен хабар алатынына сенемін деп жауап берді. Ол сахабалардың талассыз ең жақсысы. Ибн Омар Аллаху разы болсын былай деген. Біз пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалям заманында адамдарды бірінен басқаларын артық дәрежелейтінбіз. Әрі сахабалардың ең жақсысы деп Абу Бакрды, содан соң Омар ибн Аль-Хаттабты, сосын Усман ибн Аффанды санайтынбыз. Одан жеткен тағы бір риуаятта біз ешкімді Абу Бакрмен, содан кейін Омармен, содан кейін Усманмен теңемейтінбіз деп айтылған. Ол пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалям Меккеден Мәдинаға көшуінде оған серік болды. Және оған өзінің жанымен және мал мүлкімен көмектесті. Әрі Аллах оны өзінің мына аяттарында мақтады. Илля тансуруху фақад насарахуллаху из ахраджаху ллазина кафару тәния тәнейни из хума фил ғари. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Егер сендер пайғамбарға жәрдем етпесеңдер де, оны кәпірлер Меккеден шығарған кезде, үңгірдегі екінің бірі болған сәтте, оған Аллах жәрдем еткен. Сол уақытта пайғамбар жолдасына Абу Бакрге кейіме, расында Аллах бізбен бірге деді. Ол бүкіл мал-мүлкін Аллахтың жолында сарп етті. Сол кезде оған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям, «Уа Абу Бакр, отбасына не қалдырдың?» деп сұрағанда ол, «Мен оларға Аллах пен оның елшісін қалдырдым» деді. Ол пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи вассалям кейін халифа болды. Әрі діннен безгендерді басып тастады. Және зекет төлеуден бас тартқандармен соғысты. Әрі ол, «Аллах пен ант етемін». Егер олар Аллахтың елшісіне саллаллаху алейхи вассалям зекетке беріп жүрген тіпті лақты маған бермесе, мен олармен зекет бермеген үшін соғысамын деді. Шыншыл Сыддық. Аллах оңа разы болсын хиджраның 13-ші жылында. Джумада әл-Ахир айының сенбіге қараған түнде 63 жасында дүниеден өтті. Әрі пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям жанына оның бөлмесінде жерленді. Аллах оған разы болсын. Және разы етсін.